Бақ қызметкерлері күніне орай журналистер арасында облыстық турнир өтті. Облыс әкімдігінің қолдауымен өткен спорттық шараның жүлде қоры қомақты. Сайысқа барлығы 11 команда қатысты. Тартысты дода туралы әдей Жоламанұлы айтады. 28-ші маусым Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері күні айтулы мерекеге орай шаһарда түрлі спорттық сайыстармен бірге журналистер арасында волейболдан және шағын футболдан облыстық турнир ұйымдастырылды. Турнир ашылуында алғаш болып сөз алған Атырау облыс әкімінің орынбасары Қайрат Нұрлыбаев журналистерді мерекемен құттықтап, жарысқа қатысушыларға сәттілік тіледі. Сіздерді 28-ші маусым Бұқаралық ақпарат саласы қызметкерлерінің құрметіменен кәсіби мерекесімен облыс әкімі Серік Жамбылұлы Шапкенттің атынан шын жүректен құттықтаймын. Өзіміздің дамып келе жатқан қоғамның мынау атқарып жатқан істерменен кейбір әттеген-ай проблемаларын бәріне осы жеткізіп халықпен тығыз байланыста екі ортада осы жұмыс жасайтын өздеріңіз. Әрдайым да сіздерге тек дендеріңізге саулық тілейміз, аманшылық тілейміз, творчестволық табыс тілейміз. Мынау бүгінгі мынау ұйымдастырылған турнирде тек сіздерге сәттілік тілейміз. Журналистер арасында өтіп жатқан спорттық додаға жастармен бірге ардагерлер де белсенді қатысты. Сайыс спорттың бірнеше түрінен ұйымдастырылды. Хабар іздеуге атты жүгіруден өткен жарыста 50 жастан асқан бақ қызметкерлері арасында бірінші орын Атырау облыстық радиосының аға редакторы Сұлухия Қаттарқызына бұйырды. Арнада 30 жылға жуық абыройлы қызмет атқарып келе жатқан ол жастарға білгенімен бөлісіп қана қоймай, салауатты өмір салтын ұстануға шақырады. Өзі де күнделікті жаяу жүруді әдетке айналдырған, жасым үлкейді деп жалқаулыққа салынбау керек дейді. Мен өзім жалпы жаяу жүрем үнемі. Сондықтан мен барлық өзіміздің әріптестерімізді шақырар едім, салауатты өмір салтын ұстанып осындай спорттық шараларға қатыссын деп. Барлық әріптестерімді мерекемен құттықтаймын, өзіміздің кәсіби мерекесімен. Шығармашылық табыс тілеймін, отбасыларына амандық тілеймін, жеңістеріміз көп болсын. Хабар іздеуге атты 5 шақырымға жүгіруден өткен жарыста ерлер арасында Хабар агенттігінің Атыраудағы операторы Темірлан Сұлтанғазиев жеңімпаз атанды. Ал әйелдер арасында бірінші орынға Ақжайық газетінің тілшісі Күнімай Күзембаева ие болды. Ақпарат таратуда алда жүретін журналистер спорттың қай түрінен де осал емес екенін дәлелдеді. Волейболдан 11 команда бақ сынаған тартысты турнирде 3-ші орында Ақжайық құрамасы қанағат қылса, 2-ші орын баспасөз хатшылары құрамасына бұйырды. 1-ші орынды Каспиан Ньюс командасы жеңіп алды. Жарыс өте жоғары деңгейде болды. Ұйымдастырушыларға көп-көп рахмет. Командалар өте сапалы жиналған, құрамдары мықты. Бірақ та біз ұзақ дайындалғандықтан еңбегіміздің үлесін көріп, жеңіске жетіп отырмыз. Біз қуаныштымыз. Бақ өкілдерінің мейрамы құтты болсын, қаламдары шыңдала берсін, жақсы жаңалықтар көп болсын. Футболдан сайысқа түскен 8 команда да өздерінің осал қарсылас емес екенін көрсетті. Нәтижесінде Тауман құрамасы 2-ші жыл қатарынан жеңіс тұғырынан көрініп, Тауман Амандосов атындағы ауыспалы кубок иегері атанды. Әди Жоламанұлы, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.